Еуропа ғалымдары арбаға таңылған адамдардың жүріп кетуіне жәрдемдесетін технологияны дамыту үстінде. Болашақта мимен басқарылатын бұл құрал майн даулкер деп аталады. Әзірге ол компьютердің көмегімен адамның денесін тік ұстауына, аяғын басуына көмектесе алады. Дегенмен Еуропаның зерттеушілер тобы қазірдің өзінде экзоскелетті адам ойына бағындыру жолында сынақтарды бастап кетті. Және де зерттеушілер бұл аппаратты алдағы 5 жылдың ішінде толық жасап сатуға шығаруды көздеп отыр. Біз адамның бас терісіндегі электрлік белсенділікті өлшеу үшін арнайы қалпақты пайдаландық. Сол арқылы мидағы жүруге жауапты бөлікті анықтадық. Әрі қарай біз пациентті өз миының сигналын басқара білуге үйретуге тиіспіз.